Эфирде Дагыстан радиосу. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, ем еретукші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. Россия Федерациясының президенттегі Дағыстан Республикасының дайымлық вәкілілігінде Дағыстан Республикасының басы Рамазан Аблатипов Россия Федерациясындағы Швеция патшалығының әдетті болмаған ем дайымлық вәкілі Петер Эриксонман жолығысын өткірген. Жолығыс барысында екі жақ Дағыстан ем Швеция ара сауда экономикалық ем культура байланыс сұрауларын конструктивлік диалогын өстіру, ем байланысларды кеңейту сұрауларын ортаға салып қарағандар. Рамазан Аблатипов Крайдың әлеметлігі ақында айта келе Швеция патшалығы мен диалогқа әзір екенлігін белгілеген айтпаға экономика, культура, туризм тармағында. Швеция вәкілі болса, өз яғынан тағы да евуқ партнерлық байланысларды кеплестіру үшін, ем регионның инвестициялық авасыман танысу үшін Мұратта республикаға келмеге болаяғын білдіріп алған екен. Москвадың музейінде Дағыстан суретші Николай Лаповты деген выставка ашылған. Бұйылдың 19 майынан алып 26 майына дейін күніне Москва музейінде Дағыстанға бағысланған белгілі совет суретшісі Николай Лаповтың выставкасы өткөрүлөдү. 1920-30 жылдарда ол Дағыстанда командировкада болат аган болупту экен. Суретші Дағыстанның көп районларына келген, оны қараған, көрген, ем дағыстаншылардың суретлерін, ем оның табиатының көркін жазған болған. Ерма екінші майкүн Мақачқала қаласында Бірлік Россиясының прайс мері өткөрүлөдү демеге боламыз. Россиядың бәрде қалаларындағы кімік сайлаулар алдындағы тауыс берудің бірлік күні өткөрүлөдү дер едік. Етінші шақыртылынған Россия Федерациясының федералдық иінің патшалық тумасына депутатларға кандидатларды Бірлік Россия партиясынан соңында көрсету үшін деп. Сәрсенбі күн, демек 18 май күн, Мақашқаладағы Ерші Қазақ орамы 12 үйінде шатлықты әлде балаларға ойнау майданы ашылған. Айтып озбаға керек. Ол бас қала властілерінің ем муниципалдық байрлықтарының оңайлы ету бойынша Россия Сбербанкының Дағыстан бөлігінің біргелескен бірінші проекті болады. Оны хош көру керек. Әлі де сондай зат көп болып тұрсын деп айтпаға бізде сүйер едік. Симферополь қаласында 18 май күн Қырымның халқылары депортация ету күніне бағысланған шаралар өткөрілген болған. Онда ерлі бәкілдермен бірге Дағыстан Республикасының делегациясы ортақшылық еткен. Дағыстан Республикасының басының бәкілі Алибек Алиев, Қырымда Дағыстан бәкілі Израиль Кебедов, солай оқ Дағыстанның діншілік управлесінің бәкілдері де. Қырым Республикасының басы Сергей Аксенов өзінің шығып сөйлеуінде Дағыстан Республикасының етекшілеріне, Дағыстан Республикасының діншілік управлениесіне, саулай дағыстаншыларға үлкен разылығын білдіріп алған. Хош көрулік ете тағандары үшін. Қырым муфти Емірәлі Аблаев өз жағынан болса, екі регионның екі халықтарының арасындағы байланыслар Беркіте тағанына үлкен разылығын білдірген. Достық байланысып өсіп бармаға керегін ашықландырып та алған.
Dağıstanlı Yazıcılar Sayısının kezekli sekreteriyatı bolup ötken. Onu aşkan en büyükün Respublikadın Yazıcılar Sayısının Pravleni Presidenti Dağıstanlı Kalk Şairi Magomed Ahmedov. Onun kün kezeginde Azerbaycan'da Dağıstan kündörünün tamamı karalgan. Ем оның айтуы бойынша күндер бәрі яғындан да ұйғынды болып өткен. Делегация составында бір көп жазушылар да ортақласқан. Әзербайжанда жашайтаған Дағыстан диаспорынан жолығыс өткен. Ем онда Дағыстан жерінде шығатаған милләт тілдеріндегі журналдарды, кітаптарды, газеталарды еткеру ақында мәселе көтерілген. Мені сосы күнге дейін яшаған болса, СССР-дің Жазушылар Союзының члені, жазушы, шайыр, журналист Абдулла Раджабов өзінің 90 жылдығын белгілейік еді. Тек не пайда, Алла Тала оны ертерек арамыздан алып кетті. Абдулла Раджабов көп жылдар ұзанда Дағыстан ГТРК-сының радиосында құлық еткен, өзін тек игі жағынан көрсетіп тұрған. Bizim Darman деп аталған күлкілі селекелі программасын жүріткен, оның бетлерінде ямағатты тынышсызландыра таған онлаған мәселелерді көтерген, онлаған радио тыңлаушыларға мәселелерін еріне еткермеге ярдамын беріп тұрған. Бір оқ заманда язушы шайыр де болып белгілі еді. Өзінің асарларын орыс лезгін тілдерінде язған бірнеше тақиқала бірнеше ентіқларды шығарған. Дағыстанның Жазушылар Союзында белгілі шайыр жазушыды елі кетті ескеру өткерілгі. Біз соңғы хабарларды бердік.